Үкіметтің өкілеттігін кеңейту қадамдарын әуелі ауыл әкімдерінен бастау керек. Себебі жергілікті басшы халықтың әлеуметтік әрі экономикалық жағдайын жақсы біледі. Шымкенттегі жоғары оқу орнының ұстаздары осындай пікір білдірді. Елбасының халыққа бағыттаған үндеуі құптарлық жайт дейді олар. Болашақта үкімет пен парламентке біраз құқықтарын беріп, көптеген мәселелерді соларға қарай шешімін тауып ұсынып отырғаны біздің елбасының көрегендік, өте ақылдылық, өте жоғарғы дәрежедегі зияткерлік шешімі деген ойдамыз.